Алла амандық берсе, бүгін жұманың тақырыбы, қазір ойлаймын өте маңызды тақырыптардың бірі, күрделі мәселелердің бірі деп өзім есептеймін, ол талақ мәселесі, ажырасу мәселесі. Бүгінгі тақырып талақ Алла сүймейтін іс, әйел аманат дейді. Қарап отыратын болсақ, тақырыптың өзі ажырасу мәселесін Алла тағала, Алла субханаху ва тағала жақсы көрмейтін амалдардан екен. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده بزيك بلايد بيان ده ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون سندرق ونن أيقن دليل ديرنن بر وز بالمستارنان جاندارن جاي تابسن ده سندر üçün جبايلار جراتب Араларыңа сүйіспеншілік пен мейірімділік сезімін ұялатты. Расында осыны ақылға салып, ойланатын қауым үшін дәлелдер мен ғибраттар бар деді. Құрметті ағайын қарап отыратын болсақ, Алла субханаху ва тағала әйел затын жаратты. Не деп айтып жатыр? Қараңызшы, жандарың жай тапсын деп. Алла бізге жаратқан екен да. Білеміз, Адам алейхиссалам Алла тағала жаратқан уақытта руаяттарда келеді. Ол кісі өзінің жалғыз екендігін, немесе жалғыздықты сезіне бастады дейді да. Сол кезде Алла субханаху ва тағала не қылды? Хауа анамызды жаратты да. Қараңыз, жандарын жай тапсын деп. Қараңыз да. Енді осы аятқа қарайтын болсақ, Алла субханаху ва тағала ва жаала байнакум мауаддата ва рахма, араларыңа сүйіспендік пен мейірімділікті ұялатты дейді. Қараңыз да. Отбасы құндылығы, құрметті ағайын, сүйіспеншілік пен мейірімділіктің ортасында тұрады. Осы екі нәрсе отбасыда болатын болса, онда отбасы бақытты болады, онда отбасыда береке болады.